Қайырлы күн құрметті оқырман, Абылай Қалдарбек YouTube каналына қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі жалпы қозғайтын тақырып балалардағы жөтел, балалардағы пневмония белгісі қандай болады, нені өткізіп алмау керек, ата-аналарға қандай кеңес бере аламыз және балада қалай сақтану шараларын жасау керек. Осы тақырыптың барлығын қамтимыз. Сіз видеоны аяғына дейін көріңіз. Дәл қазір лайк басып, видеоны өзіңізге сақтап және осы YouTube арнаға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Балалардағы жалпы жөтел бұл статистика бойынша температурадан кейінгі ең жиі кездесетін симптомдардың бірі. Жөтелдің біз тек қана пневмония немесе бронхит уақытында емес, оның пайда болу механизмін риниттермен, яғни мұрын ағулармен, трахеиттермен, жұтқыншақтың воспалениясымен, бронхтың, бронхиоланың, өкпенің қабыну процесімен байланыстыра аламыз. Яғни бір ғана жөтел деген түсініктің өзі бірнеше себептерден пайда болуы мүмкін. Яғни не үшін жөтел болып жатыр? Балада мен айтқандай жаңағы мұрын, тамақ, бронх, бронхиола, өкпе кез келген орган поражаться етудің фонында. Яғни жөтелгеннің барлығы, яғни бронхит, пневмония емес, жөтелдің барлығы ингаляцияны талап етпейді, жөтелдің барлығы қақырық шығаратын препараттар талап етпейді, жөтелдің барлығы қорқыныш тудырмайды. Не үшін мен жөтелдің барлығы қорқыныш тудырмайды деп айтып жатырмын? Себебі көп ата-ананың жіберетін қателігі осы тұста. Жөтел басталған уақыттан бастап анадан мынадан естіген информациясы бар, өзінің оған дейінгі ауырған кездегі қолданған назначениесі бар. Не істейді? Ингаляция жасайды. Ингаляция десе, әрбір ата-ананың есіне перидуал, пульмикорд секілді растворлар түседі. Есіне түсетін бірінші сол. Себебі уже бізде ингаляция осы пульмикорд пен перидуалмен символизироваться етіп қойған. Ингаляция значит пульмикорд, перидуал жасау керек деген түсінік ата-аналарда қалыптасып барады. Мен ата-аналарды осы түсініктен құтылдырғым келеді. Яғни бұндай әрекет жасамауға шақырғым келеді. Неге? Видео барысында қазір сізге толық түсіндіріп беремін. Жалпы баладағы жөтелді айттық, біз аллергического генеза болуы мүмкін, басқа да себептерден болуы мүмкін. Жөтелдің өзін біз екіге бөлеміз: влажный кашель немесе сухой кашель. Сухой кашельда бізге ингаляция қажет емес. Неге? Өйткені тагитак мокрота жоқ. Сіз бронхты кеңейткенде сізге пайда келмейді одан. Ингаляция деген нәрсе не үшін жасалынады? Осыны түсініп алайықшы. Ингалятордың, небулайзердің мақсаты дәріні микрочастицаларға, буға, майда түйіршіктерге айналдыру арқылы тыныс жолының жетпейтін майда бронхиолаларына жеткізу. Ал ол дәрі қалай механически әсер етеді? Бронхтардың жалпы тонусын босаңсытады, бронхтарды кеңейтеді. Чтоб жөтелген уақытта бронх кеңейсе, мокрота жеңіл шығады. Яғни ингаляция бізде қақырықты жөтелде қажет. Ингаляция бізде жоғарғы тыныс жолы ларингитте, именно стеноз болып қысылып жатқанда, обструкцияда қажет. Неге? Өйткені тыныс жолын ашу үшін. Ал сізде аллергического генеза болса, немесе кәдімгі бронхит болса, мокротасыз құрғақ жөтел, немесе трахеит, түнгі уақытта ұйықтай алмайтын, қатқыл, тамағын қырнап, баланы әбірштіп жөтеліп жатқан жөтелде ингаляция қажет емес. Осыны дұрыс түсініп алыңыздар. Енді жөтел уақытында не жасауға болады? Ең бірінші, если қақырық жоқ болатын болса, противокашлевой препараттарды қолдануға болады. Егер қақырық болатын болса, ингаляция жасайсыз, дренажды массаж, көп су бересіз, және егер балаңыз 3 жастан асқан болса, отхаркивающий препарат қолдануға болады. 3 жастан асса, 3 жасқа дейін не рекомендую, қажет емес, мен сізге ұсынбаймын ол дәрілерді. Неге? Өйткені баланың кеуде клеткасы дамымаған, қақырықты шығара алмайды, өздігінен жөтеле алмайды, отхаркивать ете алмайды. Наоборот, балада обструкция шақырасыз. Сіздің бронхтарды қақырық наоборот бітеп тастайды да, баланың тынысы қиындай береді. Осының салдарынан обструкция пайда болуы мүмкін. Енді бізде пневмонияға оралайық. Жалпы балалардағы жөтелдің ішіндегі ең қорқыныштысы это бронхопневмония. Яғни бронхтардың, өкпенің, тінінің зақымдалуы фонында организмді өкпе кислородпен қамтамасыз ете алмай қалу. Пневмонияны осылай түсініңіздер. Өкпе зақымдалады, кислородты организм тасымалдамайды, организмде уже басқа процестер, өзгерістер, бұзылыстар орын алып бастайды. Пневмонияның негізгі қоздырғышы это сіздерде мысалы пневмокок болуы мүмкін, воздушно-капельный. Немесе это сіздерде стафилокок болуы мүмкін, мокротаның құрамында да қақырықта. Оның барлығы ауа тамшылы жол арқылы жұғуы мүмкін.
бактериялар на фоне переохлаждение, на фоне иммунитет түскен уақытта пайда болуы мүмкін бактериялардың күшейіп кетуі. Енді пневмонияның алғашқы белгілері қандай? Балада түспейтін жоғары температура, бір балада 5 күннен аса жөтел, жөтелдің 4-5 күнге қарай күшеюі, жөтел уақытында кеуденің төменгі жағының ішке қарай тартып обструкциямен бала, яғни тез тыныс алу. Неге тез тыныс алады? Организм көбірек ауа жұтып, кислородты қамтамасыз ету үшін. Өйткені мысалға сіздің былай қарапайым түсіндірейін, өкпе 1 литр кислород жеткізу керек болса, 20% жері зақымдалып қалғаннан кейін ол 800 мл жеткізеді. Соны 1 литр нормаға жеткізу үшін ол тез тыныс алады. Түсіндіре алдым ғой. Енді осы обструкция болатын болса, дополнительно балада цианоз носогубного треугольника, ауыз мұрын айналасының көгеруі болатын болса, денесінде мраморность болса, аяқ қолында мраморность болатын болса, ол кезде дереу уақыт өткізбей осы симптомның қайсысы болса да дәрігерге бару керек. Неге? Өйткені анықтау керек, бактерия қандай антибиотик қажет, қандай лечение керек. Біріншілік обструктивный синдромды шешетін біріншілік көмек көрсетілу керек балаға. Үйде ұстап отпаңыз. Ал егер бұндай симптомдар жоқ, балаңыз құрғақ жөтелмен немесе баланың жалпы самочувствиесі не страдает, амбулаторный үй жағдайындағы емге ол көнеді. Осы қателікті жіберіп алмаңыздар. Енді пневмония уақытысында көп ата-аналар ойлайды, егер ауыр антибиотик бермесе әсер етпейді. Ол олай емес. Не обязательно широкого спектра жоғары әсер ететін, кең әсер ететін антибиотиктерді қолдану, жеңіл-желпі антибиотиктен бастауға болады. Бірақ оның барлығы также айта кететін жағдай баланың жағдайына және баланың сол кездегі самочувствиесіне, баланың сатурациясына, баланың жалпы температурасына, көрсеткіштеріне, өмірлік көрсеткіштеріне тікелей байланысты. Бір дәрігер сізге цефтриаксон назначить етті деп, ол дәрігер жаман деген сөз емес. Ол дәрігер егер сіздің балаңыздың жағдайы нақты соны талап етіп тұрса, назначить ету это дұрыс. Ал енді ингаляцияны қалай жасау керек? Пневмония уақытында көбінесе дәрігерлер пульмикорд пен бередуалды чередовать етіп немесе бірге қосып жасауды ұсынады. Мен ұсынар едім ингаляцияны лучше пульмикордпен жасау, себебі пульмикорд бронходилататор, бронхты да кеңейтеді и өкпедегі воспаленияны тоже шешеді. Ал сіздің жағдайыңыз не жасай аласыз, сіздің қолыңыздан не келеді? Дәрігердің тағайындаған емінен бөлек, бірінші бөлме температура оптималдылығын сақтау, яғни қатты ыстық болмау керек, қатты салқын болмау керек, проветривать етіп тұру, влажный уборканы жасау, қажет болса увлажнитель воздуха қосу, қажет болса бактерицидный лампаларды үй жағдайында тоже қолдану. Неге? Өйткені ауа циркуляциясы жақсы болған сайын өкпедегі воспаление жақсы қалыпқа келеді. Осы нәрселерді дұрыс түсініңіздер. Пневмонияны дұрыс емдесеңіз, сіздерде 3-4 күнде балада толыққанды жақсару байқауға болады. Егер сізде емді бастағаннан кейін 48 сағаттың ішінде оң жаққа қарай, яғни жақсаруға қарай өзгеріс болмаса, міндетті түрде повторный дәрігердің қадағалауы жасалыну керек. Неге? Өйткені уақыт өткізу обширный, мысалға сіздерде тотальный пневмония дейді, яғни бір жақ өкпенің 80-90% шейін поражаться етіліп қалуы баланың алдағы уақытта жансақтау бөліміне, жасанды өкпе желдетуіне, Құдай сақтасын, түсіп қалуына алып келуі мүмкін. Сол үшін уақыт өткізбеңіздер. Ең бірінші бала аманат сіздің жауапкершілігіңізде. Уақыт өткізбей дәрігерге көрсетуге тырысыңыз. Егер сіздің балаңызда осындай симптомдар болса, жөтелге байланысты қандай да сұрақтарыңыз болса, комментарийге сұрақ дәл қазір қалдырыңыз. Егер консультацияға алып келем десеңіз, біз Шымкент қаласындамыз, біз әрқашан консультацияға ашықпыз. Нұрсат 126 Абылмет клиникасында сізге консультация көрсетуге, біз ұсынуға, көмек көрсетуге, қол ұшын созуға әрқашан дайынбыз. Парақшаға тіркеліңіз, лайк басыңыз, видеомен бөлісуді ұмытпаңыз.